Салем! Уважаемые зрители канала доктора Оғuz Доғана, я, уроженец Северного Казахстана, с самого своего рождения имею два родных языка. Первый мой родной казахский и наряду с ним русский язык. Мы с самого детства говорим на двух языках. Но в последние годы я все меньше и меньше в своей жизни употребляю русский язык. Однако сегодня я свои мысли решил выразить именно на русском языке. И также признаюсь, что я последние годы вообще не смотрю российское телевидение, потому что у меня есть более лучшая альтернатива. Вас всех, я знаю, возмутило то, что с экранов наших телевизоров в Казахстане мы слышим, что российские политики сомневаются в территориальной принадлежности наших земель. Если мы сейчас посмотрим карту Российской Федерации, в частности, Волгоградскую область, Астраханскую, Самарскую, Саратовскую, Оренбургскую, Челябинскую, Курганскую, Тюменскую, Омскую, Новосибирскую и Алтай, мы все будем удивлены тем количеством населенных пунктов, названных казахскими именами, казахскими названиями, тюркскими словами. Это почему? Это потому, что это в принципе исконные земли, где издревле проживали казахи, башкиры, татары и другие наши братья тюрки. Если сейчас изучать труды известнейших советских, российских академиков, то из них однозначно ясно, что эти территории однозначно принадлежали не российскому народу. Поэтому вот этот бред, который несут вот эти политиканы, которые хотят раздора между нашими народами, он просто настолько возмутителен, что сейчас в Казахстане, находясь в любом месте, находясь среди любых людей, и казахи, и русские, и другие, все возмущены откровенной ложью. Поэтому даже не надо вдаваться ни в какие-то исторические там подробности или что. Я не могу сомневаться в том, что вот эти люди, которые провокаторы, они плохо образованы. Не может этого быть. Но я однозначно знаю, что у этих людей есть очень плохие, злые намерения. Вот в чем проблема. Казахстан – это единственная страна, которая так бережно хранит русский язык и бережно хранит дружбу с Российской Федерацией. Так вот, эти недальновидные люди сейчас сбивают в клин между нашими странами. Казахи – это самый добрый, самый гостеприимный, самый благородный народ на свете. Зачем вы обижаете нас? Не забывайте, что мы потомки славных предков, славных воинов. Мы всегда сможем защитить свою страну. Мы всегда готовы защитить себя и свою страну. На протяжении истории
казахи ценой своей жизни и крови защищали и соседние народы. Этому много исторических подтверждений. Но всех мы любим, всех мы уважаем, ко всем мы хорошо относимся. Но, пожалуйста, не забывайте, что всему есть, любому терпению есть какой-то конец. В этой связи мне очень непонятно, почему наши власти, которые на протяжении последних 30 лет утверждают, что между Российской Федерацией и Казахстаном вообще нет никаких территориальных претензий и демаркация границ произведена. Эти люди успокаивали нас столько времени, а оказывается не все гладко, оказывается не все так хорошо, как они говорили. Если они не врали нам 30 лет, то, я думаю, наши власти сейчас должны дать четкую оценку. И, думаю, целесообразно скорейший вывод всевозможных российских военных баз с территории Казахстана, также выход из всевозможных кабальных союзов с соседними странами, которые не несут нашей стране никакой пользы. И срочное закрытие всех телевизионных каналов соседней страны. Мы уважаем вас, но и вы должны уважать нас. Екі ортада ең үлкен ренжішім біздің елімізде осыншама үкімет адамдары бар, саясаткерлеріміз бар, тарихшыларымыз бар, әлгі дәреже марапаттарынан кеудесіне симайтын адамдар бар үлкен. Әлгі теледидардан патриоттығын көп айтатындар. Осылар қайда? Анау қайдағы бұлшылдарды тыңдап жатырмыз. Біздің білетін адамдар, ғылым адамдарымыз, тарихшыларымыз, академиктеріміз қайда? Осыларға жаңа жауап беретін. Біздің кәдімгі саясатшылар бар әлгі. Ойбай теледидардан көрсең, әлгі жерге көкке сыйдырмай анау мынауды мақтап айтқан кезде қазақпыз деп. Ей, қазақшылықтарыңыз қайда? Неге қазір сіздер шығып анау дұшпандардың сөздеріне неге сіздер қарсы жауап бермейсіздер? Неге бәрін қорқып үндемей қалдыңыздар? Патриот болсаңыздар, енді осындай кезде патриоттарыңызды көрсеттіңіз. Қарапайым халық ертең Алла сақтасын, Алла сақтасын, Алла сақтасын. Жерімізге дұшпан келсе, қарапайым халық өзінікін көрсетеді әлі. Қанын төгеміз. Өзіміздің қанымызды төгеміз, дұшпанның да қанын төгеміз. Елімізді ешкімге таптатпаймыз. Қазақпыз. Қанымыз сол. Қасқырдың ұрпағымыз. Бірақ саясаткерлер мен ғалымдар сол қан төгіске жеткізбей, осындай жағдайларда дұрыс жауап қайтаруларын керек. Бүкіл теледидар, бүкіл жаңағы бұқара ақпарат құралдар неге үндемей отыр қазір осы жерде? Біздің елімізді басқалар жаңа сендердікі емес, біздердікі деп отыр, сендер үндемей отырсыңдар. Шіркін-ай, қандай рахат. Соған айтып атқаным, аманшылық болсын, бастарымызға тыныштық болсын. Анау Әзербайжандағы біздің ағайындар кеше соғысып атқан кезде көрдік қой, ана Ресейдің бүкіл противоракетный оборона, бүкіл жаңа қару жарақтарының неге жарағанын. Аллаға шүкір Түркиямыз бар, Аллаға шүкір мұсылман әлеміміз бар. Біз жалғыз емеспіз, қорқатын емеспіз. Құдайға шүкір, білегі бар, ақыл ойы бар, жігіттер бар. Елімізді ешкімге ренжітпейміз. Бірақ әр маман өз саласында қазір елімізді сақтауға, елімізді ешкімге ренжітпеуге,
ешкімнің тіл тигізбеуге атсалысу керек. Алға Қазақстан, еліміз аман болғай.